Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл алғашқы рет бірінші маусымда еліміздің оқушылары халықаралық балаларды қорғау күнімен қатар соңғы қоңырау мерекесін атап өтті. Павлодар облысында 4000-нан астам түлек алтын ұя мектебімен қоштасты. Ыбырай Алтынсарин атындағы дарынды балаларға арналған гимназиядан 45 түлек түлеп үлкен өмірге қанат қаққалы отыр. Мерекелік шара күмбірлеген домбыраның сазды үнінен басталды. Одан кейін сән салтанатымен мектеп бітіруші түлектер алаңның төріне жайғасты. Жыл бойы шәкірттерін қол жеткізген жетістіктері айтылды. Білім ошағы шаһардың байырғы оқу орындарының бірі. Биыл гимназияны 45 түлек тәмамдап отыр. Үлкен өмірге қадам басқан жастарды мектеп директоры құттықтап, арман мақсаттарына жетуді тіледі. Осы мектепте 5-ші сыныптан бастап келіп, 11-ші сыныпқа дейін оқыды. Осы 7 жыл арасында шәкірттеріміз түрлі деңгейдегі облыстық, республикалық, халықаралық деңгейде бұл білім олимпиадалары болсын, шығармашылық болсын, спорт болсын, түрлі сайыстарға қатысып, жаңағы салтанатты жиын барысында әрбір оқушының жетістігі жеке аталып өтті. Мектептің биылғы түлектерінің арасында білім бәйгелерінде топ жарып, олимпиада жеңімпаздары, спорт шеберлері, болашағынан үлкен үміт күттірер түлектер көп. Мен осы алтын ұя мектебіне 2016 жылы түлек болып 5-ші сыныпта түсіп едім. Сол сәттен бастап осы мектеп маған өзімнің екінші үйімдей болып кетті. Шынымды айтсам, мектепті қазір қимай тұрмын. Мен өзім физика пәнінен олимпиадаға қатысам, Қазақ білім олимпиадасының қатысушымын, мектепаралық облыстық олимпиадалардың қатысушымын. Олимпиадаларға 6-шы сыныптан бастап қатысқан. Қатысқан пәнінің аты география. 7-ші сыныптан бастап облыстық, республикалық, халықаралық деңгейдегі олимпиадаларға қатысып, жүлделі орындар алған едім. Осы мына жылы республикалық КБО дарынды балаларға арналған олимпиадаға қатысып, республикалық деңгейде 3-ші орын алған едім. Осы жылы болған пәндік олимпиадаларға қатысты географиядан 3-ші орын алып, жүлделегері орын аталдым. Мен осыдан 7 жыл бұрын Ақыл ауданы Мейрам ауылынан осы мектепке түскен едім. Кішкентай кезімнен бастап осы мектепте сусында білімімді алдым. Осы мектеп маған көптеген тәрбиелікте, білімдікте жұмыстар атқарды. Оның бірі менің физика пәнінің олимпиадалық жетістіктерім, ғылыми жобадағы жаңа тапқан жетістіктерім. Салтанатты шараға келген ата-аналар жастарға ақжарма тілек білдіріп, батасын берді. Бүгінгі бітіріп жатқан, осы шаңырақтан, қара шаңырақта бітіріп жатқан бітірушілерге тек қана ақ жол тілеймін. Асу-асулардан өтсін, белес-белестерден өтіп, шыңдарға жетіп, мектебінің өздерінің армандарына жетсін. Сыңғырлаған соңғы қоңырау түлектерді үлкен өмір сапарына шығарып салды. Ал алдағы күндері мектеп түлектерін маңызды сынақ, ұлттық бірыңғай тестілеу күтіп тұр. Әйгерім Тоқпанқызы, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат.